Баршаңызды ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Күніңіз ауызашарға барып, Наурыз көже дайындамаған болсаңыз, менің рецептімен дайындап көріңіз. Алдымен сүрленген жылқы етімізді және қазымызды салып, 2-2,5 сағаттай қайнатып аламыз. Және бір күн бұрын мен осындай дәндерді ыстық суға салып жібітіп қойдым. Қайнаған етімізді сүзіп аламыз. Енді сорпамыз таза болу үшін көбік алғышпен осылай тазалап аламыз. Қайнап тұрған сорпамызға осылай дәндерімізді салып шығамыз. Менде бидай, ақ жүгері, сары жүгері, ақ фасоль, қара болатын дәндерді алмадым, және де перловка. Егер қара дәндерді алатын болсақ, сорпамыздың түсі өзгеріп кетеді. Жақсылап араластырып, бір қайнатып аламыз. Жақсылап бір қайнаған кезде астын жай басып, баяу отқа қоямыз. Оға дейін біз етімізді осылай ұсақтап турап шығамыз. Екі кеспе салдым, салмай қойсаңыздар да болады. Көжеміздің пісуіне 5 минут қалған кезде мен тарыны жақсылап жуып, осылай салдым. Тары бізде тез піседі. Сондықтан ерте салудың қажеті жоқ. Міне біздің көжеміз дайын болды. Өте дәмді, жасап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз.